Сәлеметсіздер ме? Мен доктор Судха Экам барам. Чендай қаласындағы Аполло балалар ауруханасының аға кеңесші педиатр нефрологымын. Күнделікті тәжірибемізде жиі кездесетін мәселе бұл зәр шығару жолдарының инфекциясы. Ата-аналардан жиі еститін шағымдар, балам жиі зәр шығарады, зәр шығарғанда күйдірусі. Ендеше бұл мәселені қалай шешеміз? Бұл жағдай қазір үлкенірек балаларда жиі кездеседі, себебі олар зәрді ұзақ уақыт ұстап жүреді. Бұған себеп олар видео ойындар ойнайды, немесе теледидарды ұзақ уақыт қарайды. Немесе кейбір әлеуметтік ұялуға байланысты олар мектепте зәр шығармайды, тіпті 8 сағат бойы зәрін ұстап жүреді. Сондықтан олар зәр шығарғысы келмегендіктен жеткілікті мөлшерде су ішпейді. Енді бұны қалай шешеміз? Ең маңыздысы ерте жатып, ерте тұру. Олар ерте тұруы керек және мектепке дайындалуға жеткілікті уақыт болуы тиіс. Оларда ішқату болмауы керек. Таңертең мектепке бармас бұрын олар үлкен дәретке отыруы қажет. Мектепте де олар күніне кемінде 2-3 рет зәр шығаруы керек және үйде болғанда ұйықтау уақытын қоспағанда әр 3 сағат сайын зәр шығаруы тиіс. Және тағы бір маңызды нәрсе, олар жеткілікті мөлшерде су ішу керек. Сондай көкөністер мен жемістер сияқты талшыққа бай дұрыс тамақтануы керек және фастфудтан, зиянды тағамдардан аулақ болғаны жөн. Бұл шаралар оларға ішқатудан және зәр шығару бұзылыстарынан арылуға шынымен көмектеседі. Сондықтан олар осы екі мәселені шешкен кезде біз төменгі несеп жолдарының белгілері деп атайтын, яғни ішек қуықтың бұзылыстары да жойылады. Осылайша бұл мәселені еңсере аласыз.